Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, Жетісу арнасы тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, суыртыдырмада Дәурен Кәдірбекұлы. Алтын, көмір, темір, мұнай, мыс, кен орындары мемлекет меншігіне қайтарылды. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр қатты пайдалы қазбалар мен көмірсутек шикізаты кен орындарын мемлекет меншігіне қайтару мәселесі бойынша кеңес өткізді деп хабарлайды премьер-министр.кз. Үкімет шарт талаптарын бұзған жер қойнауын пайдаланушылармен жасалған келісім шарттар мен лицензияларды қайта қарау бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Нәтижесінде уәкілетті органдар қатты пайдалы қазбалар мен көмірсутек шикізаты бойынша 118 келісім шартты бұзды. Нәтижесінде алтын, көмір, темір, мыс, көмірсутек, бокситтер, полиметалдар және тағы басқа кен орындары мемлекеттік қорға қайтарылды. Олар кейіннен жаңа инвесторларға беру үшін ашық аукционға шығарылады. Бұл ретте уәкілетті органдар қаржылық міндеттемелерді бұзған жер қойнауын пайдаланушыларға айыппұл санкцияларын қолдану бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Осылайша мемлекет есебіне қатты пайдалы қазбалар бойынша 934 миллион теңге айыппұл өндірілді. Үкіметтің жер қойнауын пайдалану саласын одан әрі дамыту жөніндегі жұмысы жалғасады. Отандық ғалымдар жол құрылысы сапасын арттырар жаңа технология ойлап тапты. Қазақстан жол ғылыми зерттеу институтының мамандары бүгінде өз ізденістерін іс жүзінде тексеріп жатыр. Технология тиімділігін Қазавтожол ұлттық компаниясымен бірлесе анықтау үстінде. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Қазақстан жол ғылыми зерттеу институты жол құрылыс материалдары мен жаңа технологиялардың бірыңғай базасын құруды қолға алды. Бұл жүйе жаңа тәсілдерді тіркеп, оны жүзеге асырумен айналысады. Оған қол жеткізу үшін озық идеялары бар азаматтар қажетті құжаттар пакетін ұсынуы қажет. Оның ішінде зертханалық зерттеулердің нәтижелері ғылыми-техникалық қамтамасыз ету мен мониторингтің қорытындысы болуы керек. Жалпы база құру жұмысымен арнайы комиссия айналысады. Олардың қатарында жол саласында қызмет етіп жүрген білікті мамандар бар. Үйім мүшелері ұсынылған технологияны енгізу туралы шешім шығарады. Именно данная технология уже прошли первичные этапы апробации. Жаңа технология енгізуді бастадық. Қазірде мамандар материалдарды төсеп жатыр. Бүгінде жасыл кезеңге өттік. Оған мониторинг жүргізілет. Дауыс берген соң, біз оны өзге аймақтарда қолдана бастаймыз. Ел аумағында орналасқан автомобиль көпірлері және жол өткелдерінің цифрлық базасын құру ісі де жалғасуда. Қазақстан жол ғылыми зерттеу институты мамандарының айтуынша, жүйе арқылы тұрғындар барлық қажетті мәліметті ала алады. Яғни, нысанның бүгінгі жағдайымен танысып, онда жүргізілген жөндеулер туралы біледі. Биыл Алматы облысын қосқанда еліміздің өзге 6 өңірінде 20 көпірге жүргізілген зерттеу қорытындысы енгізілді. Айта кетерлігі, Қазақстанда республикалық маңызы бар жолдарда барлығы 1500-ға жоқ көпір бар. Алдағы уақытта олардың барлығы цифрландырылмақ. Бұл платформаны толықтай іске қосу жыл соңына жоспарланған. Автомобиль жолдарын жөндеу мемлекеттің стратегиялық және экономикалық даму үшін маңызды. Республикалық маңызы бар Қонаев көрті бағытындағы жолдың құрылысы сапасына Алматы облысы мамандары жауапты емес. Оның ұзындығы 7 шақырым. Бұл учаскеде 5 ірі инженерлік нысан салынып жатыр. Бұл жұмыстарды Атырау Инжстрой компаниясы жүзеге асырады. Серіктестікте 8 ірі тас пен құм алатын карьерлері бар. Қазірде жолдың астыңғы қабаты төселді, 54 су құбыры тартылды. Жыл соңына дейін көліктер бір жолақпен жүреді. Еске сала кетейік, Қонаев көрті бағытындағы жолдың құрылысы 2021 жылы басталған. Жаңарту ісіне 370 адам тартылған. Мұнымен қоса 40-тан астам арнайы техника жұмылдырылды. Мамандардың айтуынша нысан 2025 жылы қолданысқа берілмек. Амина Құдайберген, Жандос Назарбаев, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы. Алматы облысында жаңа оқу жылына дайындық қызу, бірақ бірқатар шұғыл шешілуі тиіс кемшіліктер бар. Бұл туралы білім беру саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы баспасөз брифингінде мәлімдеді. Ақпарынша өңірдегі 425 мектептің бәріне мониторинг жүргізілген. Нәтижесінде 150-ге жуық оқу ордасында бейне бақылау жүйесі стандартқа сәйкес келмейтіні анықталған. Сондай-ақ 59 мекемеде спорт зал мүлдем жоқ, дейді Ержан Жиренбай. Оған қоса
қоса 75 білім беру нысанда қарапайым тамақтанатын орында қарастырылмаған екен. Айта кетейік, мониторинг 6 критерий бойынша жүргізілген. Енді жалпы бізде республикада 75 мектепте асхана жоқ. Яғни бұл жерде асхана емес, буфетіне ағымдағы жылдың 42 айынан бастап барлық бастауыш сынып оқушыларын тегін ыстық тамақпен қамтамасыз ету жоспарлап отырмыз. Жалпы алғанда бүгінгі күні 100-ден астам мектептердің қауіпсіздік жүйесі видеокамералар, бейнекамералары стандартқа сәйкес емес. Өз тарапымыздан арғы қадағалайтын боламыз. Ал өңір аумағындағы 1970-1980 жылдары пайдалануға берілген 11 білім беру объектісінде қазір күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 10-ы мектеп болса, біреуі интернат. Шартқа сәйкес күрделі жөндеуді аяқтау мерзімі 6 айдан 11 айға дейін созылуы мүмкін. Сондықтан оқу жылының басында мектептер балаларды қабылдауға дайын болмайды. Спикердің мәліметінше 2023 жылдың соңына дейін 3 мекеме, ал 2024 жылы 7 нысанды аяқтау жоспарланып отыр. Бұл 10 мектепте 10 мыңнан астам бала. Бұл оқу процесі көршілес тұрған мектептерде және де бос жаңағы мәдениет үйінде, бос спорт кешенінде және де әкімдіктің аппаратының ғимаратында алып отыр екен. Тасымалдау ұйымдастырылады балаларға. Жаңа облыс. Ескі проблемалары көп. Бірі бұралқы иттер. Ауласа да азаяр емес. Оған қожайыны қараусыз жібере жануарларды қосыңыз. Жыл басынан өңірде бас аяғы 2200-ге жуық адамды ит қауыпты. Мыңнан астамы балалар. Аймақта транспорт легі толассыз, қаңғыбас иттердің бір бөлігі дөңгелек астында қалып жатады. Өліксесі де түрлі аурулар көзі. Мамандар дабыл қағуда. Байлаулы иттен қауіп жоқ, адамдарды қабатын қараусыз иттер. Жыл басынан иттерін жіберіп қойып қарап отыратын 1000-нан аса азамат анықталды. Облыстық ветеринария басқармасы өкілінің айтуынша олардың 186-сына ескерту жасалған, ал 367-сіне жалпы соммасы 8 миллион 700 мың теңгеге жуық көлемде айыппұл салыныпты. Соған қарамастан адам өміріне қауіпті ондай оқиғалардың қатары азаймай тұр. Мұнда әртүрлі факторлар бар ғой. Біріншіден ең бірінші факторымыз бұл үй жануарларының иелерінің жауапкершіліксіз қарау нәтижесінде осы қаңғыбас иттердің саны азаймауда. Оларға жауапкершіліксіз қарау заңын бұзғаны үшін жергілікті полиция қызметкерлері тарапынан 367 тұлғаға 8 миллион 600-ден аса айыппұл салынды. Біздің облысымыз бойынша әр аудандық ветеринарлық станцияларында арнайы бригадалар құрылған. Алу жұмыстары күнделікті жүргізіледі. Бұл ең біріншіден жеке және заң тұлғалардың өтініштеріне сәйкес жүргізіледі. Бүгінгі таңда бригада мамандарымен 8200-дей ит және 67 мысық ауланды. Ал малдәрігерлердің сөзінше ит қапқан жағдайлардың ең қайғылы салдары адам өлімі. Себебі жарақат алған адамға ит сілекейінің сөлі арқылы түрлі инфекция мен вирустардың жұғуы әбден мүмкін. Ал тасжолда жататын ит өліктеріне шыбын шіркей қонып, ондағы микробтарды жан жаққа тасымалдайды, дейді Бауыржан Хасенұлы. Қаңғыбас ит көп машинаға қағып кетеді. Ол уақытында жиналу керек. Ол жатқан кезде тұрып жерде жатса, ол инфекция, құрт, шыбын сол жерде ауру шығуы мүмкін. Сол үшін оны уақытында алу керек. Уақытында ол жерде дезинфекция жүргізу керек. Моментін бірі. Енді кішкентай балалар мысалда көшеде келе жатады да қолындағы нанын, жанашығын береді ғой. Бірақ ол қаңғыбастың сілекейінде мысалда әртүрлі микробтар болады, вирустар, инфекциялар болады. Сол нанын жеу арқылы да ослюнение, қолына сілекей жағылады. Сол арқылы да жаңағы микробтар өтуі мүмкін. Укус, тістеу. Тістеу мысалда ең қауіпті тістеу ғой. Тістеген кезде терінің жаңа адам терісі рана ашылады, ранаға микроб сілекей арқылы жаңа бешінсті құтырға ұрылар жұғады. Айта кетейік, биыл өңір аумағында қараусыз ит мысықтарға арналған уақытша ұстау пункттерінің құрылысын жүргізуге 5,3500 гектар жер телімдері бөлінген. Қазір онда құрылыс жұмыстарын бастау үшін мемлекеттік акт жасалынып жатыр. Әзірге тек үш аймаққа, яғни Іле, Қарасай және Райымбек аудандарында салынатын пункттердің құрылысына 52 миллион теңгеден аса қаржы бөлініпті. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.
Алматыда Ауғанстан сауда үйі ашылуы мүмкін. Бүгін Қазақстан мен Ауғанстан бизнес форумында осындай ұсыныс айтылды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Райымбек Баталов қазақстандық тарап бұл идеяны қолдауға әзір екенін айтты. Естеріңізге сала кетелік, Қазақстан үкіметінің бастамасымен Ауғанстанның Герат қаласында да қазақ-ауған сауда үйі ашылған болатын. Ал Гератты таңдау кездейсоқ емес. Шаһар Иран, Пәкістан және Түркменстанға баратын жолдарды байланыстырып тұр. Жалпы Қазақстан-Ауғанстан арасындағы сауда-саттық тұрақты тауар айналымын 3 миллиард ақш долларына жеткізу мүмкіндігі бар. Әзірге 2022 жылы іс жүзінде 1 миллиард ақш долларына жетті. Тауар айналымының 90% қазақстандық экспортқа негізінен өңделген өнімге тиесілі. Ресми Киев жыл соңында Украинаның Еуроодаққа қосылу жөнінде келіссөздер бастамақ, ал Угандада Виктория көлінде қайық апатқа ұшырап 20 адам мерт болды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Киев жыл соңында Украинаның Еуроодаққа қосылуы жөнінде келіссөздер бастамақ. Ел президенті Владимир Зеленский бұл туралы Карпат облыстары депмиссияларының жиынында мәлімдеді. Ол үшін министрлермен жоғарғы рада бірігіп тиісті заң жобасын қабылдайды. Ақпан айында Зеленский Еуроодаққа қосылу жөніндегі өтінішке қол қойған болатын. Еурокомиссия оларға кандидат мәртебесін беру үшін 7 шарт қойды. Оның басым бөлігі сот реформасына қатысты. Айта кетейік, күзде Ресеймен бейбіт келісім жасау жөнінде жаһандық саммит өткізбек. Угандада Виктория көлінде қайық апатқа ұшырап 20 адам мерт болды. Деректер бойынша аударылған қайықтың ішінде 34 адам болған. Апатқа бірден бір себеп көп тиелген жүк пен қолайсыз ауа райы. Қазірде оқиға орнында сала мамандары іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізуде. Айта кетейік, өткен айда Виктория өзенінде 2 қайық апатқа ұшырап 6 адам қаза тапқан болатын. Қытай балалардың смартфон пайдалануын шектемек. Қытайдың кибергеңістік әкімшілігі 18 жасқа толмағандардың гаджеттерді қолдануы күніне 2 сағатпен шектейтін ережелерді ұсынды. Кешкі сағат 22:00-ден таңғы 6-ға дейін. Ұсынылған ережеге сәйкес 16 жастан 18 жасқа дейінгі пайдаланушыларға күніне 2 сағат, 8 мен 16 жас аралығындағы балаларға 1 сағат, ал 8 жасқа дейінгі балаларға бар болғаны 8 минут уақыт беріледі. Ұсыныс биліктің соңғы жылдар жастар арасындағы миопия мен интернетке тәуелділік деңгейіне алаңдаушылық білдіруінен туындады. Сонымен қатар бұл реформаларға сәйкес провайдерлерді шектеу уақытын белгілеуі керек. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Айя Әнуарқызы, Ернұр Медет, Жетісу арнасы. Қостанайда астық қоймасына найзағай түсті, ғимараты бүлінді. Зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Оқиға орында төтенше жағдайлар департаменті мамандары жұмыс істеп жатыр. Арнайы комиссия құрылды. Кезек ел жаңалықтарында. Қарағандылық экологтар Қазақмыс Энерджи компаниясына 4,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салды. Аталған мекемеге қарасты Балқаш жылу электр орталығы мен Топар кентіндегі бас электрді тарату станциясында экологиялық нормаға қайшы келетін әрекеттер анықталды. Топардағы орталықта ағын суды тазалау жүйесі арықтың нашар болуынан істен шығыпты. Ал Балқаштағы орталықтың отын көлік бөлімінде отынды түсіру құрылғылары болмаған. Дегенмен кәсіпорындарды жаңғырту жұмыстары өз нәтижесін бере бастады, дейді сала мамандары. Шымкентте білім басқармасының қос бірдей лауазымды қызметкері жемқорлыққа жол берген үшін сотталды. Қалалық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты айыпталушыларға 36 миллион теңге айыппұл салу жөнінде үкім шығарды. Сондай-ақ олар мемлекеттік қызметте, жергілікті өзін-өзі басқару орындарында, қаржы ұйымдарында еңбек ету құқығынан өмір бойына айырылды. Сот отырысында олардың пара алғаны дәлелденді. Оралда 2 ай бұрын жылу қазандығында болған апат 18 үйдің тұрғындарын сусыз қалдырды. Құбырларды қалпына келтіру жұмыстары әлі де жалғасуда. Жергілікті халық аптап ыстықтың қиындық тудыратынын айтады. Айта кетейік, өткен жылыту маусымында қаладағы желілерде 20-дан аса апат тіркелген. Оған себеп құбырлардың тозуы. Мамыр айында 3-ші жылу қазандығы істен шыққан. Қазір сол желі жөнделіп жатыр. Жергілікті биліктің айтуынша, тиісті жұмыстардың 70% орындалған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарының негізінде дайындаған Камила Тыныштай, Жетісу телеарнасы. Сарыөзек Көктал тас жолы уақытша жабылады. Құрметті жетісулықтар, 2023 жылдың 4 тамыз күні мамандандырылған Нартас компаниясы Сарыөзек Көктал тас жолының 60 шақырымда жарылыс жұмыстарын жүргізуіне байланысты сағат 9:00-ден 17:00-ге дейін жол уақытша жабылады. Осы аралықта аталған бағыт бойынша жолға шықпауларыңызды сұрайды.
Женгілмеген жапон боксшысы Науэя Иноэ Стивен Фултонды нокаутқа түсіріп, одан WBC және WPO тұжырымдары бойынша супер женгіл салмақтағы титулдарын тартып алды. Осылайша жапондықтар 4 салмақ дәржесі бойынша әлем чемпион атанды. 30 жастағы боксшы әлем чемпион атағын алғаш рет 2014 жылы кәсіпқой жекпе-жегінде женгіп алған болатын. Екінші ортақ салмақтағы абсолютті чемпион Сауль Канело Альварес Қазақстанға келмек. Мексикалық спортшы жыл соңында өтетін үлкен бокс кешінің құрметті қонағы ретінде шақыру алды. Инсайдердің ақпараты бойынша Алматыда немесе Астанада өтетін ивент аясында жанкүйерлердің Канеломен кездесуі жоспарлануда. Айта кетейік, Канелоның келесі жекпе-жегі 30 қыркүйекте Лас-Вегаста өтеді. Ал оның қарсыласы бірінші орта салмақтағы қазіргі абсолютті әлем чемпионы американдық Джермел Чарло болады. Осы тұста еліміздің мақтанышы Геннадий Головкин мен Канело үш рет кездескен айта кеткен жөн. Бірінші бәсекелері тең аяқталып, ал қалған екі жекпе-жекте төрешілердің шешімімен мексикалық жеңіске жеткен болатын. Сауд Арабиясының Аль-Иттихад араб чемпиондары кубогының топтық кезеңінің үшінші турында Ирактан келген Аль-Шортты жеңді. Кездесу 2-1 есебімен аяқталды. Франциялық Бензема матчтың 84-ші минутында пенальтиді жүзеге асыра отырып, командасын жеңіске жеткізді. Сондай-ақ Аль-Иттихад құрамында қорғаушы Ахмет Бамсауд ерекше көзге түсті. Осылайша Аль-Иттихадтықтар А тобында үш ойында ең көп ұпай жинап, бірінші орынды иеленді. Сол ойындардың әрқайсысында бір голдан соққан Бензема үздіктер қатарынан көрінді. Айта кету керек, сұрмерген осыған дейін Испанияның Реал Мадрид командасының шабуылшысы болған. Аралас жекпе-жектен танымал файтер Конор Макгрегор Джастин Гэтчимен жұдырықтасуы мүмкін. Сұнылған келісімшартқа Конордың қол қойғаны мәлім болды. Еске салайық, Джастин Гэтчи UFC 291 турнирінің басты кездесуінде Дастин Порьені нокаутпен жеңіп, BMF белбеуінің егері атанды. Ал Конор Макгрегордың 8 бұрышқа шықпағанына 2 жылдан асты. 2021 жылдың шілдесінде ол Порьеден техникалық нокаутпен жеңілді. Конор оралғаннан кейінгі алғашқы жекпе-жек Майкл Чандлермен өтеді деп хабарлады. Қазақстандық жұптық сындағы бірінші әлемнің 45-ші ракеткасы Александр Недовесов Австрия АТФ 250 турнирінің жартылай финалына жолдама алды. Ол эквадорлық Гонсало Эскобармен бірге ширек финалда монакалық Ромен Арниада және австралиялық Сэм Вайсборнмен кортқа шықты. Бірінші партияда қазақстандық эквадорлық дуэт 6-3 есебімен басымдылық танытты. Екінші сетте де олар 2-0 есебімен алға кетті. Тағы бір брейк 5-2. Бір сағаттан астам уақытқа созылған бәсеке барысында 3 эйс жасап, 7 брейк пойнттың 4-3-ін мүлт жіберген жоқ. Александр Недовесов пен Гонсало Эскобар финалға шығу үшін жарыстың екінші ракеткалары. Италиялық Симоне Боллели, Андреа Вавасори, немесе португалиялық Франсишку Кабраль, бразилиялық Рафаэль Матышуптарының жеңгенмен жүздеспек. Спорт жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Жетісу арнасы. Ақпараттар легосы, аман сау болыңыздар.